енді осы және өзге жаңалықтар толығырақ алматыдағы жер сілкінісін тұрғындарға дер кезінде хабарламаған 14 лауазымды тұлға жазаланды кінәлі деп танылғандардың арасында төтенші жағдайлар министрлігінің басшылары мен орынбасарлары да бар министрлік өкілдерінен бөлек алматы қалалық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері де жер асты дүмпулері кезінде тиісті әрекет етпеді деп танылды соның кесірінен халық үрейге бой алдырып далаға қашқан ал қатаң тәртіптік жауапкершілікке тартылған 14 қызметкердің қатарында төтенше жағдайлар министрлігінің 4 басшысы мен 5 орынбасары бар сондай ақ үйін басшылары мен олардың орынбасарлары да жазаланды